Шымкентте жыл басынан бері 8197 сәби дүниеге келген. Қалада жылдан жылға бала туу көрсеткіші артып келеді. Осыны ескерген салаға жауаптылар шаһарға перзентханалардың жағдайын жақсартуға басымдық беріп отыр. Бүгінде медициналық ұйымдар күрделі жөндеуден өтіп, материалдық базасы жаңартылуда. Билік өкілдері қаланың демографиялық ахуалын жақсарту үшін ана мен бала денсаулығын жақсартуға барын салуда. Тақырыпты әріптесім Мақпал Рыспаева жалғастырады. Ұлттық статистиканың мәліметінше Шымкент демографиялық тұрғыдан мегаполистер арасында көш бастап келеді. Жыл басынан бері қалада 8000-нан астам сәби дүниеге келген. Ақ халаттылардың айтуынша, соңғы кездері үшемдер мен егіздер саны да артып келеді. Айгерім Алтаева жас ана, күні кеше ғана шекесі торсықтай ұлды дүниеге келді. 30 жастағы келіншек осымен 4-ші баласын кесіртілігімен босанып отыр. Әу баста дәрігерлердің қарсылығына қарамастан жүктілігін тоқтатпаған жас ана, дәрігерлердің ептілігінің арқасында операцияда сәтті өтті дейді. Алтаева Айгеріммін, кеше босандым, ұл босандым, 3,5 кило. 52 сантиметр болды бойы. 4-ші балам, 4-ші кесірева. 4-ші операция болды менде. Бәрі жақсы өтті. Врачтардың бәріне көп-көп рахмет. Жақсы қарады. Бәрі жақсы болды. Бұл жуырда ғана күрделі жөндеуден өткен қалалық перзентхана. Мұнда 53 дәрігер, 171 орта, 87 кіші медперсонал жұмыс істейді. 153 төсек орындық қалалық перзентхананың 6 ғимараты күрделі жөнделді. Оған бюджеттен 1,7 миллиард теңге жұмсалыпты. Нысан толықтай соңғы үлгідегі медициналық қондырғылармен жабдықталып, заман талабына сай жаңғыртылған. Былтырғы жылы 30 медициналық құрал жабдық сатып алыныпты. Осы жылы бізде гинекологиялық бөлімше ашылады. Ол адили бөлімшеге Германиядан алынған Карл Шторц аппараты алынды. Енді осы бізде күрделі жұмыс аяқталса, сол аппаратпен лапароскопиялық операциялар жасаймыз. Ондай операциялар алдын біздің перзентханада болмаған. Перзентханада жыл сайын 10 мыңға жуық нәресте дүниеге келеді. Мұнда балаға да, анаға да барлық жағдай жасалған. Айта кетейік, салаға жауаптылар бүгінде перзентханалардың жағдайын жақсарту мақсатында арнайы стратегиялық жоспар әзірлеп отыр. Ақ халаттылар ана мен баланың денсаулығын жақсарту, демографиялық көрсеткішті одан әрі ұлғайтуда маңызды қадам дейді. Мақпал Рыспаева, Мұрат Адинаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.